Саламу алейкум, урметли сиерджилер, Милли телеканал на эфирнде, хабирлер информационная программа с Тахдим Этели. Студияда мен, Абдулла Аджосма Чалшам. Мини-блокаут храмда истифалардын себебі ула біле. Крым Джумхуриятын елбашчысы Сергей Аксенов Арбий денізшілеріні Арбий деніз флоты күнінен хайырлады. Құрджылар Крым көпірінде араба еллар кемеріні тіклевіні екіледілер. Шиырны біраз темізлемек үчін Ахмешітте талаха кечірілді. Крымда эзан ижрачылар арасында ен күшчісі сечілді. Евгений Алдонин Қызылташ 2 футбол тақымның 2 теркібі арасында олып кешкен арқадашлық матчында болынды. Бұл ведегер вақаларыны бізімгенімізді сейір етіңіз. Мини-блокаут Қырымда истифаларының себебі ола біле. Русия энергетика назилігі Қырымда ұшық сөндірілуі бойынша тақықат башлады. Хатылатамыз, июлдің 28 күні бұтын ярмада ұшықсыз қалды. Бір қач сат кешкен соң ұшық берілді, амма сөндірілуінің себебі әлі де белгілі дегіл. Фікірлердің бірі бұл Кубань тарафында ава дәрежесі юксек олғанынен бағылы. Башқа мәліматқа көре Ставрополь ғресінде автоматика чалышқанын себебінден ұшық сондырылды. Кележекте бөле қазалар олымазлығы үчін мутихасызлар қаза себеплеріні біліп оларыны йоқ етмеге азырлар. У нас есть свечи и аккумуляторные фонарики. Будем надеяться, что все-таки не отключат. К этому разве можно быть готовым? Нет. Свет – это жизнь, считай. Без света очень, очень неприятно, да? И очень неуютно. Ну, если надо, готовы. Если это ненадолго и решаемо. Конечно, плохо, что отключат, но у нас все есть, мы готовы. Қара денізде батқан кеме экипаждың азалары Ливадия хастаханесінден шықмаға азырланалар. Бұл уақытта Салық сақлау назирінің муавини Николай Деркач Акимет порталында хабер етті. Құртарылған экипаждың 8 азасыны мұсафырханеге көшірмеге планштыралар. Хатылатамыз, жұмартесі күні июлінің 29-ында Керит шиерінден Арпанин юкленген кемі Триполи шиеріне ел алайды. Кемеде 9 инсан болынайды. Олар Сурия ве Индистан гражданлары. Кеме Ялта шиерінден 50 километр ұзақлықта қазаға оғырады. Эвелден белі олған мәліматларға көре қазаның себебі ава ярымай олған еле бағылайды. Экипаждың 8 азасы олардың сырасында кемі капитаны құртарылдылар. Олар Ливадия хастаханесіне еткізілген еділер. Құртару қызметі экипаждың 9-ші азасыны араштыра. Все члены экипажа были эвакуированы, доставлены на судно. 8 человек, из которых судьба 9 на сегодняшний момент неизвестна. Вот. Они все переданы в город Ялту. С сотрудниками скорой помощи оказывается необходимая им помощь. Крым Джумхуриятының елбашчысы Сергей Аксенов Арбий денізшілеріні Арбий деніз флоты күнінен хайырлады. Ақярда байрам парадынан Арбий техника нумайышынан кешті ве нуменеви атуф тағзим етілді. Херсонес адлы парус фрегаты Ақяр көрфесіне кірді. Мерасим айны бұл Одессенен башланды. Кемелерден ғайыры байрамға деніз авиациясы Яника 27 вертолетлары Весу 30 СМ қырыжылары ұшақларға қол тұтты. Парадта Арбий денізшілеріні президентінің векілетлі темсілжісі Олег Белавинцев ве Русия қара деніз флотының баш команданы Александр Витко хайладылар. Енді Сергей Аксенов Русия Федерация субъектлерінен бір сыра анлашмалар имзалады. Бұл субъектлер Шымалий Кавказ федераль жеварына кіре. Бүгінгі күнде Қырым Шымалий Кавказ федераль жеварының 7 субъектлерінден 6 субъекті іле анлашмалар имзаланды. Имза қойылған соң Дағыстан Джумхуриятының башы Рамазан Абдулатипов геншілерге ватан перверлік севгісі ашаланғаны үчін Олег Белавинцевны, Сергей Аксеновны ве Александр Витконы Амитхан Султан адына медалінен тағдырледі. Құрыжылар Қырым көпірінде араба еллар кемеріні тіклеуіні екіледілер. Бұл уақытта бүгін Крымский мост адлы мәлімат меркезі хабер етті. Кемердің юксеклігі 45 метрні тешкілетті. Бұнен бір вақытта көпір құрыжылары демір ел кемерінің фарфатер темірлемелеріні ерліштірмек үчін азырлардыр, деп языла месажда. Бұл иншат 200 бұйық парчадан ибарет. Оның ұмуми ағырлығы 5000 тоннаны тешкілетті жек, дей мосты отряд бір адлы тешкілетін мудир муавины Михаил
Михаил Пиксаев. Хатылатамыз, Хырым Коперы и Чун Гемилер Катнайджақ кемер кечтілерінің құржылығыны кереште кечкен язда башланды. Сегодня уже активно ведутся работы по оснастке этих арочных конструкций всеми дополнительными необходимыми элементами, такими как смотровые ходы, крепления для судовой сигнализации, крепления для архитектурной подсветки. И активно сегодня уже ведется окраска этих арочных строений. Предусмотрена окраска их в белоснежный цвет. Такое архитектурное решение было принято в результате рассмотрения многих вариантов. И, по мнению архитекторов, оно наиболее отвечает той контрастности, которая создана здесь вот, в Керченикальском канале, в Керченском проливе, и наиболее белоснежный цвет будет контрастно смотреться на фоне глади Черного и Азовского моря. Хырым пайтақтың меркезінде Владимир Велиетінің сергісі тақдим етілді. Ярмаданың сәкенлері бұл субъектің қой қожалық мақсулатларынен ве санай ішханелер донатмаларынен таныштылар. Сергі мирақлы ве файдалы олды. Мевзу пек актуал, чүнкі бұл ал импорт еріне ерлі мақсулат ішетілмесіне имкенлар ярата. Сегодня активно в этом процессе участвуют все группы наши, которые занимаются закупками, будут в данном случае здесь на выставке, обойдут сами, посмотрят на стендах эту продукцию, тем более с точки зрения формирования программы импортозамещения, то есть ну, такие контакты, они очень ценны. Шерні брастым злемек ічун Ахмежетте талаха кечірілді. Франко бульвары Вена бережна сухағында бала мейданын көрішіні бұттун лейденішті. Бір қачса девамында бірлікте тереклер сачылды, құш евчіклер еліштірілді. Тедбірдің тешебісчісі Руси Федерация Девлет Думанын мебусы Руслан Бальбек олды. Бұй ерде темізлік ве тамирлев ішлер кечірмек ічун ерлі сакенлер тамам она ерлі сакенлер мұраджатнен болындылар. Енді Ахмеджетінің меркезінде Қырым құшларының мескені бар. Оларыны Франко бульварының бала мейданында ерлештірділер. Яғмұрға бақмадан мемурлар, мұхберлер, алимлер ве студентлер, иш адамлары ве джемат арбаплары талахаға топландылар. Убираемся вместе, вот, пропалываем почву и подметаем. Вместе показываем хороший пример всем жителям Крыма и нашей страны, что крымчане созидают. Занимаемся любимым делом, выходной день. Под легким дождичком. Любовь к городу, любовь ну, вот к таким вот памятным для нашей истории местам, она всегда, конечно, для наших молодых всегда очень важна. И мы этому всегда будем уделять особое внимание. Бұл бала мейданы кезінтелер үшін онайтлы. Ерлі сәкенлер шекейеті тейлерке мұнда еллар девамында тамир ішлер кечірілгені йоқ. Салынчықлар бұзылды орталықны отбасты. Мейданы незамға кетірмек үшін Русия Федерация Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек первасыз қалмаған инсанларыны топлады. Повреждения были такие, что некоторые снаряды, так скажем, детские для развлечений могли привести к каким-то травмам детей. То есть они были отремонтированы. Сейчас все в хорошем состоянии, можно пользоваться. Мемурлар куриклерні алып терекнің атрафларыны қазып чықтылар. Милет телеканалының мұхберлері құруған пытақларыны кестілер. Бұ ерні чөплюктен ве япрақлардан темізледілер. Мейданда атлас седыр терегіні сачтылар. Бұйлі ине япрақ терегі 800 ел яшай. Это вот наш подарок от всего коллектива, который сегодня трудился на благо наших детишек. И надеюсь, что этот подарок, который достигает в своих размерах до 15 метров, действительно зрелищное дерево, очень редкое, будет изюминкой этого сквера. Яныланған мейданға район сәкенлері қиымет кестілер. Айдалар әнді бұд теміз соқақларда ве скверлерде кезмеге хош олур. Фаалинсалар әнді афганистанлылар абидесінің янында ерні темезледілер. Зиляра Шевкетова, София Шукурова, Эдем Исмаилов, Миллет үчін. Киевде февкуляды вазиет юзберді. Қырымнан Сув Хамачавындан Украина озы зарар көре. Киев или Шымали Қырым каналы қапатылғаны Русиялі ярмадаға тесір етмеді. Амма Украина Сув етішмемезлігіне кетірді. Сонки елары яғанақлар азлығы себебінден Сув балансы кереклі ноқтаға келмей. Нетижеде Херсон ве Николаев велиетлерінде көй қожалық дамартылар суварылмасы жидді меселеге чеверілі. Хатылатамыз Қырым Русия еркенына қошылған сон вақтынша дамба қойылды. Шу вақыттан белі каналдан Қырым ярмадасына суф келмей.
Прибой собирает друзей деп адлы фестиваль Ахмежит районы Портова көнде өткерілді. Тедбірде 300 инсан иштырак етті. Хырымның фольклор ансамблері ос ойын ве ерларыны тағдим еттілер. Мусафырлер украин, рус ве дегер халқлар емеклеріні аша бақтылар ве самавардан чай іштілер. Амели сүслі меденетінен мирақланған инсанларыны 15 уста қуандырды. Хырымда бөле озгюн фестиваль 7-ге кере өткерілі. Этот фестиваль объединяет всех нас. И этот фестиваль несет самую главную цель – это дружба. Дружба между народами. Когда мы все вместе воссоединены, когда мы вместе делаем национальные кухни, когда наша культура переплелась корнями друг с другом, мы друг друга дополняем, объединяем. Қырымда эзан ижрачылары арасында ен күшлісі сечілді. Конкурс 4 ай девам етті. Дин векілерінден тертіп етілген жүри азалары ен яқшы эзан ижрачысыны белгіледілер. Бірінші жүмхүри мөзінлер конкурсы сонына етті. Ким ғалип чыққаны ақта бізі мұхберіміз Мухаммед Зикрияев біле. Эзанын сөзлері энді бір хач асырдан беллі денішмей. Хурында языла ки иман еткенлері намазға чағырмаға Джибраил алейхи веселям сахабины огреткен. Инсан бұны түшінде көрген. Бұндан сон сөзлер тертібі денішмеді. Бүгінгі күнде муадин олмақ үчін эзанны эзберден білмек керек. Ама мусульманлар айтханына көре бұнын үчін да Аллахтан берілген сес керек. Әлбетте ки бұ гүзел бір бүтін Қырымдан топламақ ве сеслеріне динамек, эзанларыны динамек бізім үшін бұйық бір шерефтір. Гелегімізе бұ милеттің эзанына, Құранына яшамақ ве яшатмақ үшін яптығымыз, оқытмаларымыз ве ярышларымыз әлбетте ки милетіміз үшін бұйық бір файдадыр. Хырымда мойделлер конкурсы бірінжі кереке шырылы. Хадими сетсетар жемесінде 38 иштирақчы топланды. Оларының арасында мутихасыслар йоқ. Серер Чабанов Газел айдавчысы. О шарайт мақсулатларыны ташы. Бұ ярышта иштирақ етмек үшін о иште ратлық күніні сорады. Были отборочные туры, я их прошел, вот дошел до финала, но как угодно Аллаха, вот я взял третье место. Ну, то есть здесь победа не главная, главное, чтобы люди увидели, услышали молитву и чтобы в каждых мечетях звучала такая красивая молитва, как эзан. Дүлберсез доғыру телефуз весесінің керекілі юксекілігі ән яқшы мөйдин сайлавында бұ эсас критериялардыр. Дүнглевлеріні бір хач саат дүнглегенлер, сон жүре азалары үш ғалепні сечтілер. Әнді олар медреседе тасил алып, бұве мұтықасыз эзан ижрачылары олмақ кереклер. Хотелось бы пожелать, чтобы азан на нашем благословенном полуострове звучал всегда, чтобы в мечетях звучал азан и в наших сердцах. И этот конкурс, чтобы действительно подталкивал мусульман к высокому нравственному развитию, и чтобы мы, вот как сегодня, вне зависимости от этнического происхождения, все мусульмане-братья и действительно чувствовали поддержку и теплоту друг друга. Тешкелячылар бу конкурсына эр ел кечермеге планлаштыралар. Сайлав турындан сон исе эн яхшы ижрачылар бутын Русия конкурсларға йоланылачак. Мухаммед Зикирияев, Эрвин Мералиев, Милет үчүн. Қырымда «Экстрим Крым» адлы 5-ші юбилей халқара фестиваль девам етмекте. Оның сон кекунлері мирақлы кече. Эпісі іштіракшілер үчін белі рэпер Эльван ве диджейлер Полина ве Сухов чықышта болындылар. Нашны «Волки» тақымы тесірлі байк-шоу тағзим етілді. Тедбірде Бенденсияде спортшы іштірак етті. Олар 30 спорт чешлері бойынша ярышлашалар. Ойының нәтижелері бойынша ғалип 1 миллион рубле қазанажақ. Оның ады август 6 күні белі олажақ. УЕФА 2005 кубығының сайбы Евгений Алдонин Қызылташ 2 футбол тақымның 2 теркібі арасында олып кешкен арқадашлық матчында болынды. Қызылташтың эсас теркібі Қызылташ 2 авескерлар тақымынен ойын кечірді. Русия футболының эфсаневи ойыншысының зияреті ве ойының нечелері аққында бұзы мұхбіріміз Султания Ситакаева тарифеті. Браво!
Корешевнын бірінде даққаларында бірінде голны эсас тақым ұра. Екі тақымда ойынға месулиетлік иле янашты. Бірінде тайм девамында Қызылтаж Ихтисаси футбол тақымы Рақыпның қапуларына дорт гол ұрды. Оларының ойынына Мақсус Мусафыр көзетті. Матчқа белі футболжы Русия джима тақымының ойыншысы Евгений Алдонин келді. Хороший футболист, профессионал своего дела, хорошее общение, да, с таким человеком. Это, ну, звезда, считай, российского футбола. Он и за сборную играл. Беш Русия кубогының ве УЕФА кубогының сайыбы Евгений Қырымның ғұрырыдыр. Спортчы алупкада доғды. Қызылташ тақымы аққында бір қач керей ешіткен едім дей. Матчны зиярет етмеге Давид Наме оны қуандырды. Айтаке Қырым премьер лигасындаки дебютант тақымның футболчылары ақиқы ярышларға азырлар. С большим желанием провели матч. И, в принципе, результат показывает то, что, конечно, первый состав сильнее второго. Екінші таймда эсас тақым да 4 гол ұрды. Тамам бұ тақым Қызылташыны премьер-лигада тақдим етеджек. Ойын 8-1 эсапнен екінленді. Матчта пентатрик бечерген Дмитрий Бровкин ұзыны көстерді. О 5 гол ұрды. Екі тақымды исрарлықнен көрешіп, идманджилар иле қойылған вазифелеріні бежерділер. Бұл қардашлық матч тақым Қырым премьер-лигаға азыр олғанына көстерді. Сегодня было отсмотрено большое количество игроков молодых, которые приехали для того, чтобы попасть в основной состав. Примерно через неделю, я думаю, что мы уже сможем показать финальный состав Қызылташы, который будет участвовать в премьер-лиге Крыма чемпионате. Августтың 3-де яны мевсім Қырым премьер-лигасының невбеті таянленеджек. Бұл күні Бақчысарайлық Қызылташ тақымының ойыншылары дебют ойында өз бірінші рақыбыны білежеклер. Султани Естакаева, Мухаммед Нестеров, Миллет үшін. Шындылык болған мәліметтеріміз әді невбетекі хабирлердің чықышларына қачырмаңыз. Евлеріңізге тек әйге хабирлер келсін. Көрішмек үзіре, салықтың қалыңыз.